ойымша сезім құдіреті ғой. Данияр жаңағы соңында айтатын әңгімесін басында айтты, бірден білдіріп қойды, жаңағы таныстықтың жалғасатын. Сондықтан енді менің ойымша ортада көп қинамай, керісінше сыртта көбірек кездесуге мүмкіндік беру жөн. Оның үстіне, достар, қазір біз Улы махаббат телехикаясының 8756 санының куәсі боламыз. Көп болды ортаға шықпағалы. Ильяс пен Мәриям қандай шешімге келді? Бұл соңғы бөлім бе, жоқ әлде жалғасы бар ма? Улы махаббат телехикаясы 3D форматта. Келіңіздер. Жайғасыңыз енді, отырайық. Дайымыз ба, қатысушылар? Біз енді негізі телехикая болғаннан кейін кішкене дұрыс форматта өтсін деп өзіміз де дайындап қойдық. Мына жерде енді жарайды, көрермендер дайындалып отыр, бірақ біз сіздердің әңгімелеріңізге көшейік. Сонымен бір емес бірнеше күн бердік ойлануға. Бірақ соңғы рет Ильяс пен Мәриям ортаға шыққан кезде айтылмайтын әңгімелер айтылып, өте ауыр-ауыр кінәлер тағылған еді. Малика, екі попкорн алмаған не? Қызық екен ол. 3D форматы дедік қой, әшкелеріңді киіп алыңдар. Ал жарайды, сонымен бүгінгі бөлім басталады, тыңдайық. Бастай, жарайды. А? Жоқ. Жақын идея сұқ көрді. Бұл менің идеям негізі, иә, рахмет. Мәриям, Ильяс, күнде шықсын шортаға. Бірақ бұл бүгін соңғы рет шығып қалу болуы мүмкін, шығуы болуы мүмкін. Алдыңғы ортаға шыққанымызда... Е, тыныш, кино көрсетіндерші, е, тыныш. Так, не перебивайте. Былай ғой, алдыңғы жол ортаға шыққан кезде, расында да эмоцияға беріліп болсын, менде де енді ашулық барысында өте көп деген сөздер айтып кетіппін. Оны мен алдында Мәриямды өзіне де айтқам, қазір сіздерге де айта кеткенім дұрыс, себебі телевизордың ар жағынан Мәриям не дегенмен туысқандар қарайды, үйдегілер қарайды, сол себепті Мәриямның алдында артық кеткен сөздерім үшін еркек ретінде мен өзім сүрінген жерлерімді мойындай білейін. Мойындай білем, сол себепті еркек ретінде. Мен өзі кешірім көп сұрамайтын адам негізі, сол үшін бір кешірім сұрайын деп отырмын Мәриямның тарапынан. Ай, білмеймін, Ильяс, сен үнемі жасауын жаса айтуын айтып аласың, сонымен кешірім сұрайсың. Иә, енді осы 5 күнде расымен де Шахкер мырза көп зат ойландым ғой енді. Мен өзім қызуғанды адам екенін барлығы біледі ғой. Эмоцияға беріліп кететін кездерім болады. Ашу үстінде айтып қалатын сөздер де болды. Олай тек қана менен емес, қатысушыларда да түсінетін. Мен күліп, мына шындай алмаймын. Неге? Өй, сол себепті. Қақалып қалды ана жігіт. Сол себепті, иә, еркек болғаннан кейін, енді жасым 24-ке келді ғой, кішкене эмоцияға берік болу керектен түсіндім. Расында да, бірінші іштегі мына эмоциямен емес, эмоциям басқаннан кішкене ақылмен жүргізіп, ақылмен айтылған сөз неғұрлым абзалырақ екен. Қазір кешірші, Ильяс, құрметті қатысушылар, сіздер енді кинотеатрда отырсаңыздар да осылай отырасыздар ма? Гу-гу сөз мына жерде, бітпейтін қақалу, шашалу, түкіру, қойсаңыздар ш болды, әңгіме айтып жатырға ортада екі адам. Иә. Деген сияқты видеолар болады ғой кинотеатрдың басында, сондықтан шартты орындау керек, тыныш отырамыз. Иә, жұма күн шықпа, одан кейін сенбі, воскресенье күні енді сезім бар ғой не деген. Мәриямға звондадым, 3 рет па, 5 рет звондадым, айттым, мен сен үй жағына келейін, екеміз ешкімсіз өз ара қалып сөйлесекші деп. Мәриям көңіл күйсіз отырды, мен шыға алмаймын деді. Жарайды енді кішкене өзім басып алсын, одан кейін бір уақыт деген кезде көрсеміз ғой деп айтқан болатын. Одан кейін міне понедельник, яғни дүйсенбі күні эфир басталғаннан енді Мәриямға жақындамадым емес, жақындадым. Айттым, кеш сөйлесекші. Енді пендешілікпен, бәріміз пендеміз ғой, қателеспейтін пенде жоқ дейді бұл әлемде, сүрінбейтін тұяқ жоқ демекші. Әрине, әрбір адам қателік жасайды, себебі біз қателік жасамасақ
одан болашаққа бір бағдар алмаймыз, сабақ алмаймыз, түйін жасай алмаймыз. Керісінше мен бір жағынан қуанамда осындай бір шытырман оқиғалардың болуына себебі олмаған болашаққа деген үлкен бір сабағын береді. Мариямға айтты, мен сенің енді көзіне шөп салған жоқпын. Мен шықымен араласқан жоқпын. Ол енді сенбесенде, мен саған көрсетпесемде жоғарда көріп тұрған бар. Сол себепті дұрыс жағынан түсіндедім. Одан кейін андай мәселе болды ғой, жол аружамен болған мәселе бойынша. Мен Мариямға түсіндірдім, қазір де сіздерге түсіндіре кеткенім жөн болар. Енді жақсы көретін адам әртүрлі қадамдарға барады екен ғой. Бір Мариям қызғандырып, кішкене сезімін қайтадан оятсам ба деген әрекет болатын. Аружан арқылы ма? Иә, енді жанында отырғаннан кейін кім жанында отырды, соны айтсам, аружан мына жағында отырды ғой примерно. Ол дұрыс емес болды. Ол мен Мариямның өзіне де айттым, это было глупо с моей стороны. Жоқ, жаныңда отырған, мысалы, арайлымда болды, тура жаныңда отыр, тура сенің қасыңда отырды ол. Шахкер мырза, енді арайлым ол кезде, ана гүлдің мәселесі болып, мына жерде қыздар арайлым жылатып отты, бүйтіп отты өзік басын бүйтіп. Одан кейін мен кішкене енді жағдайды ушықтырмай ақ қойын, қазір өйткені түсініп қалуы мүмкін ғой, бір сарказммен айтып тұр ма, бір мысқылдап мазақ қылып тұр ма дейтін әрекеттерге бармау үшін мен ана артында кім отырды ма, оң жағымда. Сол кісіге айтқан болатын. Бірақ Мариямның өзіне де айттым, енді менде өз-өзім сыйлайтын адам мен. Мен өзім таңдауымды да сыйлаймын. Иә, істеген затым ерсі болды, оны мен мойындаймын. Это было глупо деп өзіне айттым. Бірақ та мен сені таңдасам, мен таңдауым сенімен шектеледі. Мен сезім болса, мен бір ақ адамға сезім ғана. Бірақ енді қазір барлық әңгімелер тәтті ғой, бірақ нақты сол күні айтылған әңгіме. Мен мына жерде жаңағы тұрмыстағы әйелдермен сөйлесетіндей не істеппін соншама? Неге маған үйтіп айтасыңдар? Мен саған айтпаймын ғой мына жерде. Қаншама қатысушылармен деп ары қарай енді айтпай қояң, ауыр-ауыр сөздер айтылды. Мәриям, сен оны қалай қабылдадың? Жарайды, эфир біткеннен кейін сөйтіп енді бұл бірінші рет болып жатқан жағдай емес. Ілияс барып, тәттілерін алып, сенімен жеке қалып сөйлескісі келіпті. Бірінші рет емес бұл. Осы жолы да тура сол әңгіме болды ма жаңағы? Бір-бірлеріңді түсініп, сыйласып, ой, рахмет, жарайды, түсінемін деген сияқты. Иә, хабарласқан болатын. Негізі былай болды ғой, перепискіні көріп қалдым ғой бір қызбен сөйлескен. Одан кейін мен өзімнің шешімімді ішімде қабылдаған болатынмын өз-өзіме. Бірақ одан кейін Ілиясқа да айттым мен шешімімді. Айтқаннан кейін осындай неше түрлі әрекеттер жасап, қарайтын қызға қарап, айтатын сөзді айтып жүрді ғой. Және де екі күн бойы хабарласпай, воскресенье күні өз-өзіне келген шығар, может быть, ойланған шығар, хабарласқан болатын, бірақ мен телефонымды алуға да шығып сөйлесуге де мүлдем құлшынысым болмады. Сол себепті сөйтіп отказ берген болатынмын, бірақ тәттілерін аружанына беріп жіберіпті. Яғни кездесуге шықпадым. Аружанға рахмет, бірге тұратын адамдарына жазып, хабарға шығып, аружанға беріп жіберген болатын. Иә, негізі тәттілерін беріп жіберген еді, бірақ Мариям қабылдаған жоқ, холодильникте тұр ол тәттілер әлі. Әлі тұр. Әлі тұр, мен жеп жатырмын. Рас бос. Енді мен айта кетейін, жалпы ешқандай ренішім, бір нем жоқ. Жаңа аружанды сөзге тие кетіп айтып кетіп жатыр ғой. Қызда кінә жоқ, шынымды айтайын. Аружанға ешқандай ренжімеймін, атын айтып тие кетіп айтып жатқаныма айтып жатырмын. Аружанның айтары бар ма? Мен қазір айтып тастайын. Қызда кінә жоқ, жалпы кінәнің бәрі жігітте, себебі көз салатын жігіт. Және де мына жерде жұма күннен ертерек мына костюм киіп шығатын кезде, мысық сыйлайтын күні аружан мына Ілиястың жанында отырған болатын. Сол кезде камераға түсіп қалыпты, бүйтіп қарап отырғаны Ілиястың қызға. Оны маған кеше менің қолдаушыларым, оқырмандарым жіберді. Яғни қызғандыру мақсаты емес, жалпы бәрі жақсы болып, басталған дүние. Иә, жаңағы мысығын сыйлап жатқан кезде де аружанға қараған дейсің. Кезде де сол басталған дүние екен. Жалпы мен өзім көптеген ауыр сөздерді кешіруге дайынмын, себебі халық алдында ответственностьпен бастаған нәрсе, жалпы халық алдында емес, өмірде болса да мен бір ұрсып қалған сәттерде ашумен айтылған сөздерді барлығын кешіруге дайынмын. Бірақ мен үшін қызға, басқа қызға қарау, открыто қырындау, ашық түрде қырындау, және де бір қызбен сөйлесу мен үшін сатқындық, яғни измена болып есептеледі. Мен өзімнің түсінігімде сондай. Ол басқа адамдарға олай болмауы мүмкін, бірақ әр адам әртүрлі ойлайды ғой. Бірақ менің түсінігімде сондай. Сол себепті
менің ашуланатын жөнім бар деп ойлаймын. Түсінікті, енді осы жолы кішкене сценарий өзгеріпті. Осы жолы екеуі ренжіседі, Ильяс қайтадан кешірім сұрап, жаңағы тәттілерін алып барады, бірақ осы жолы Мәриям шықпайды және әлі де беті қайтпаған сияқты. Ал не дейміз? Өте қызық емес фильм болып жатыр мына жерде. Негізі жаттанды сценарий. Ана сценарийді алдын ала біліп қоясың ғой бір фильмдердің. Сондай сияқты болып жатыр. Ал егер шынайы келетін болса, әрине Марияның ренжісі орынды. Мына жерде Шах мырза өзіңіз көрдіңіз ғой, өзіңіз куәсіз қандай көзқарастар болғанын, қандай флирт деп айтады ғой былай қарағанда. Көзге шөп салудың солай басталады негізі. Ол адамы қасында отырған кезде жасаған нәрсе ол. Сондықтан мен ойлаймын, қазірден солай жасап отыр, келешекте және эфирден тыста жасап жүргендерің белгілі, тым өзің білесің Ильяс мына жерде күшті образ ойнама. Сен белгілі дешевый актер болма мына жерде. Фактарың бар ма? Доказательство бар ма сенде? Немене істеген? Біреумен сөйлесіп, көрісіп, суреттерің бар ма бір? Сен Аружанға да белгілі айтып келіп жүргеніңді, прямо Аружанды да бьюс деген сияқты сондай ойларың бар екенін білемін. Мен білемін, ешкімге айтпағам. Подписаться еткен бар Инстаграмға? Мен осы жақта отырған қатысушылардың көпшілігіне тіркелгенмін. Вот прямойна кіріп смайлик жүректер жіберген. Прямой эфирге отырған кезде қазір оны мен айта кетейін. Прямой эфирге кірген кезде я кірдім мен. Ол кезде Аружан біреумен совместный прямой жүргізіп отырды. Совместный емес, өтірік айтпа. Сосын мен кірдім. Тоқта. Совместный емес, өтірік айтпа дейді. Смайлик қандай болды? Смайлик қандай? Күлген и от смайлик болды. Жүрек па? Не перебивай, сейчас я договорю. Айтып алайын. Не деген мәдениетсіздер. Сон кірдім да прямой эфирге. Расында да андай не бар ғой енді? Прямой эфир басталарда жанды жүрекше тұрады ғой. Сон басып жібердім, болды одан кейін. Не, несі бар ғой, скриншот бар емес па, Мариям? Скриншот болса, мен өзім растап отырмын ғой оны. Бірақ та егер де қараңыздар, мынандай керемет мәселе бар да, егер расында да мен көңілім, сезімім Аружанға ашылып жүрсе, мен оны істеуші едім мысалы. Сен уже ұзағына дейін бардың да, сен оны жасағансың, сен жасайсың да, өйткені ботадан шегіргенсің. Басқасында сенің қолынан ол әбден келеді, мен оны білемін. Просто сен осы жолы жасамай жатқан себебің, сен өзіңнің жаңағы саған керекті дүниелерден айырылып қаласың. Сен хайптан айырылып қаласың, жақсы контенттен айырылып қаласың. Мариямнан айырылып қалам деген қорқыныш жоқ, вот именно сенде. Сен хайп деп тұрсың. Содан соң екі сөйлейсің, мен өзімнің выборымды там уважаю, анау-мынау, а на самом деле сен плюнул өзіңнің выборыңа, түкіргенің бар сенің. Өйткені оны әрекетімен осы жерде дәлелдедің, Ильяс. Ашты болса да шындық осында. Сен ойынша солай шығар, бірақ та қазір айта кетсең, қазір бөлмейтін да. Мен ғана емес, бәрі солай ойлайтын сияқты. Тоқта, бөлмейтін да сен, сен айттың ғой. Ты умей выслушивать, раз ты говоришь. Правильно? Ты же мужчина же, как-никак. Егер де расында Шахкер мырза мен сезім болса, енді осы уақытта дейін Мариямды қалай жауладым, мен сондай әрекеттерге баруыма болушы еді. Мысалы, Аружан өзіне личкасына жазып, бір жерге шақырып, қатысушылардың барлығын жинап, бір жерге шақырып, әдейі Аружан келсін деген оймен істейтін заттарым мен істеуші едім, егер расында да сезім болса. Одан кейін сезім болса, мысалы, Мариям ана жол тұрып кеткен кездерде, мысалы, арамызда қазіргі ұрсыс кезінде мен Мариям үйіне бармай, Мариямға звондамай, осы сәтті пайдалана кетіп, тоқтата салушы едім. Ол логикалық тұрғыдан түсінікті зат қой. Жарайды, сезімің жоқ Аружанға, бірақ неге ондай іс-әрекеттер істедің? Барлығымыздың көзімізше. Сіздердің көзіңізше айтылған мәселе бойынша мен баға ортада айттым ғой, қызғандырам отырып, қызғандырам деп ойлаған әрекет болады. Мен Мариямға да айттым. Мен бірақ тікелей эфирінде Мариям отырған отырмағанын сен білмейсің ғой мысалға. Не үшін жасадың оны? Ана жүрекшен ма? Иә. Оның барлығы сол үшін. Не үшін? Қызғандыру үшін. Мен білмейтін. Ол Мариям білмей кетсе ше мысалы. Мынандай мәселе бар ғой, әрбір қатысушы тікелей эфирге кірген кезде өз кейбір адамдар бар, записті қосады да, все, запись жасап отырады әдейі. Қайдан білесің, мүмкін жасамайтын шығар. Ильяс, жарайды, жасасын жасамасын мәселе бөлек қой. Сен неге өзіңнің бір жеке мүдделерің үшін адамдарды қолдануды шығарғансың? Ол дұрыс емес болды расында да. Бұл енді кешір енді, бірақ Аружан саған қалам ба, қарандаш па? Жоқ. Білмеймін, бір құралма оны қолданатын. Аружан, жалпы өзің не дейсің осы тұрғыда? Сені қолданып жүр екен қызғандыру құралы ретінде. Негізі мына жерде Ильясқа сенбеймін деп айтсам, өзімді түсіргендей боламын. Бірақ мұнда Мариямға айтатыным бар. Менімен өмірде сөйлеспейді екенсің, эфирде айтайын. Егер де қасыңдағы жігіт басқа бір қызға көз салса, бірақ ол қыз ол жігітке үміт бермесе, қыздың кінәсі жоқ. Мына жерде менімен сөйлеспей жүрсің, амандаспай жүрсің. Бірақ
шынымен сенің деген маған ондай отношениең мені өзім кінәлі, білмеймін, өз көзімде өзім кінәлі болып қалғандай болып қалдым. Жоқ, сен ешқандай кінә жоқ. Жоқ, Мариям, басында сөздің басында айтты ғой. Ешқандай қыздың ешқандай кінәсі жоқ. Жоқ, ол эфирде айтыпты, бірақ өмірде көрініс басқа. Ол менімен сөйлеспейді, амандаспайды. Қыздардың өзінің инстинкті шығар, андай қызғанып қалып бір қызды деген сияқты. Бүгін емес, осы күнге дейін де болды. Осы күнге дейін емес, бүгін ғана себебі мен түнімен ұйықтай алмай жүрмін. Өте сенен де басқа, мен Ильястан да басқа проблемаларым жетіп артылады, шынын айтайын. Мен оны редакция түсіндіріп айтқан болатынмын алдында. Мен шынымды айтайын, осы жобадан бөлек те қаншама мәселелерім бар, проблемаларым бар. Сол себепті мен жалғыз сенмен емес, осы жерде қыздар да мойындайды. Иногда мен амандаспай да кете аламын. Амандаспай да кетемін, кейде сұрақтарына да жауап бермеймін. Менің өзімде ондай қазір соңғы кезде проблемалар болып жүр. Егер сен оны өзіңе қабылдап жүрсең, онда өзіңе... Мен саған бір сұрақ қойдым, сен оған жауап бермедің, да просто қасымнан өтіп кеттің. Естімеген шығар, может быть. Сен естідің, мен оны білем. Просто айтқым келгені, білмеймін, әрбір адам өзінің үйдегі тәрбиесін көрсетеді. Ол сен жақтан әдемі болған жоқ. Мені кінәм жоқ. Бірақ саған айтып жатқан жоқ. Бастапқы сұрақ андай болды да, сені мысалы пайдалану. Жоқ, осы именно осы екеуінің тақырыбында мен де 2-3 рет айтқам. Мені тықпаңдар, ондай темаларға қоспаңдар. Бұлардың мәселесі, бұлардың интригасы сол да, ортаға любой біреуді алып келеді да, сол арқылы өздерінің рөлін, өздерінің жаңағы сценарийларын құрып әдемілеп жасап береді. Менің басманда тура сондай нәрсені 2-3 рет тықтыңдар. Нұралының үй жағына бардыңдар дедіңдер, қосыл дедіңдер. Ең ақырында екеуінің ғана бір миссияларың болды, осындай бір дүниені жасап алып кеп, и аяқтай салатындай. Бітті. Жоқ, мен басында айтып кеттім ғой, өтіп, егер мен ондай болып, солай ойламаған болсам, мына жерде келіп ондай нәрсе айтпаушы едім. Және де кіммен амандасу, амандаспай, ол менің көңіл күйіме байланысты, бірақ егер де сені мен қатыстыратын болсам, бұл жерде келіп қыздың кінәсі жоқ деп айтпайтын едім. Және де мен барлық кінәні осы күнге не болса да, жалғыз сен емес қой, үміткер келген үміткерге де қарап отыр, онда мен үміткермен де жауласатын едім. Кінәнің барлығы жігітте, және де ұстап алған перепискідегі де қыз сен емессің, басқа қыз. Бір қыз ғана қыз болса мен түсінемін, бірақ бірнеше қыз да, понимаешь, бірнеше қыз, сен ғана емес. Иә, үміткерге де қарадың, перепискідегі... Тоқта, осы жерден тоқтайын. Бірнеше қыз дейтіндей, ішінде бірнеше қыз болған жоқ, мен саған сразу айтайын. Тек қана Аружан ба? Аружанға мен жазғанда жоқпын, Шахкер мырза. Жалпы, қызғандыру құралы деген жазған қыз басқа, қараған қыз басқа дейді. Соның барлығы бірнеше қыз болады. Қызғандыру құралы деген негізі екінші рет қайталанып тұр ғой, естеріңізде болса жалпы. Бұрында есіңізде ма, мен бір сторисім шығып, соны кейін TikTok салған мәселелерде негізі мен оны қатты түсінгем. Өзім қайталап отырмын да ол дүниені. Жалпы қазір енді Аружандан кешірім сұрап өткенім дұрыс. Шынымды айтайын, мен ешқандай арам ойым болған жоқ. Кішкене енді осы бағдарламаға келген, енді расында да ғой, сөздің шыны керек, сұлу әрі әсерлі қыз болғаннан кейін Аружанға нақты еттім да. Бірақ та мен ешқандай бір қадам жасап, сезім білдіріп жатқан мен жоқ. Перепискада мен саған түсіндірдім, ол шетелдегі менің досым, күйеуі бар. Бірақ та басқа қыздар деп асыра сілтеген қазір дұрыс емес. Қазандай ой жіберіп отырсың да сен қатысушыларға. Келген кезде Камила ханым, өзіңіз айта өттіңіз ғой, жаңа ерін тістеп қарады деген сияқты. Болды ма сондай, Ильяс? Ерін тістеген ба? Иә, тістедім. Сен қадалып отырдың ғой үміткерге. Ол бір уақыт болған жоқ. Камила ханым, қараңыз енді. Үміткер кіргеннен бастап аяғына дейін тесіліп қарап, ерніңді тістелеп, ар жағын айтпай ақ қояйын енді. Ерін тістедім, иә, қарадым, болды. Басқа түк те істеген жоқпын. Ильяс, әрекетке көшкен жоқпын ғой. Қойшы, иә, өйткені ол кәдімгідей сен маған ұнап отырсың деген көзқарас болды. Мен ондай дүниені айтсам, жарайды, бір бөлек. Бірақ та қарағаным рас, оны мойындаймын. Тістегенім рас, оны мойындаймын. Мен ойымша енді көпшілік ер азамат әдемі әсерлі аруды көрген кезде білдіреді оны. Себебі ол табиғаттың заңы. Сен білдірдің, рас па? Мен білдірдім, бірақ та әдемі әдемілігімен, бірақ та адам таңдауы бар да. Мен нақты сезімім, жүрегім берік Мариямға. Қарағаным ол рас. Бірақ енді айтқан жоқпын, қарамадым деп. Таза заң тұрғысынан қарасақ, ешқандай қылмыс жасалмағаннан кейін ешқандай міндет таға алмаймыз негізі. Қарады ма, қарады, енді қалай сонда? Қарағаннан басқа не бар? Мысалға, осы үміткерлер қалай, енді қыздар ойлаңыздаршы, сөйлесіп жүрген жігітіңіз басқа қызға қадалып кәдімгідей көзімен айтып тұрса, сен маған ұнап тұрсың десе, сөйлесіп жүрген жігітіңіз Ильяс болса, ол саған дейін де солай басқа қыздарға қарап, және жалпы сенің ара қатынасың Ильяспен басталған кезде, арада әуелі ботамен бір таныстық болып жатқан кезде ортаға шығып кеткеніңді ескерсең,
Онда бұл жерде ешқандай Камила хан, сізге сұрақ қойыңыз, жалпы нақты маған айтасыз ғой, тесіліп қарадым, тесіліп қарадым. Мысалы, кеше Динара үміткер жігіт келген кезде, осы жақта қыздардың реакциясын көрдіңіз сіз. Бірақ та қыздарға ол туралы вообще сөз айтпайсыз. Жоқ, Ильяс, ол қыздардың жұптары жоқ қой. Үміткерлер бар зато. Дұрыс па? Қайсының үміткері болды? Қайсының? Ботанікі жоқ. Ботанікі жоқ, Құндыздікі жоқ, Дананікі жоқ, үміткерлері жоқ қыздар қарады. Ну хорошо, үміткер болмайық та қойсын, бірақ та қарады ғой, факт. Кеше сол әдей айтты мен осы жерде отырған кезде. Жоқ, қарады ғой болған кезде, Ильяс, мен саған тағы да қайталап айтамын, ол қыздардың жұптары да жоқ, үміткерлері де жоқ. Сенің қасыңда жұбың отырды. Дұрыс емесі әрекет қой ол. Сен осы жерде сен емессің бе? Мариям, менің осы қанша жыл бұрын болған ойбай керемет махаббатым болған, ондай махаббат ешқашан қайталанбаған және қайталанбайды да. Мариям міні менің соңғы таңдауым, мен енді ешкімге де қарамаймын, Ильяс өзгерді деген сен емессің бе? Бірақ енді Камила, Мариям білді ғой қандай Ильясқа. Кезінде мысалы Ботамен танысып жүргенде Мариямға қарап жүргенін сезді ғой Мариям. Ботамен Ильяс жұп болған емес. Тек қана таныстық үстінде жүрді, ол басқа әңгіме ғой. Сен маған ұнайсың, бірақ сенмен қатар маған Мәриямды ұнайды дегенді білді ғой Мәриям жұп болардың алдында. Кезінде мысалы ол қазір Аружанға қарап жүр, тура сол Аружанның орнында отырдың ғой сен Мәриям. Ал, Бота. Енді білмеймін, қаншалықты дұрыс ойлап отырмын. Мен қазір Ильястың тарапынан ойласам, Мәриям сенің де, иә. Ильяс менімен танысып отқан кезде, мен байқадым екеулерің араларында химияны, көзқарастарыңды байқадым. Сенің көзқарасың Ильясқа деген взаимный болды. Сен қарағанда, сен де оған қарадың. Мен байқаған кезде орнымды босатып бердім. Ал қазіргі жағдайда Ильяс деген көрді, Аружанға қарап көрді, бірақ Аружанның тарапынан шыққандай кілік болмағаннан кейін қайтадан ей Мәриям жанында жүре берейін деген сияқты отыр. Сол кезде егер Мәриям жаңағы ол өзі де қарамаса, бәлкім Ильяс Боданың қасында қалар еді. Кім біледі? Кім біледі, оны ешкім білмейді. Және бұл сөздің дәлелі ретінде мысалы, мына жерде алғашқы рет елдің сөзіне мен де қалғанмын, Мәриям, қарамашы етіп өтініш, қойшы ондайыңды деп мына жерде айтқаным үшін талай көрермендер айтқан мысалы, неге Мәриямға тиісесің? Айта кетейін, осы кезде өткенді, жалпы менің өткенімді қасбалыға осы жерде әр адам бір нелі ғой, ниетті ғой, бірақ мен айта кетейін, ол кезде Бота мен Ильяс жұп болмаған. Иә, мен қателік жасаған шығармын, менің де тарапымнан бір жастық қателік болған шығар, бірақ мен айтып отқан уәде, берілген уәде сөздерден кейін бұзылғаны просто ішім ашып тұр да, а так маған жағдай осылай болып жатыр. Енді білмеймін, екеуінің тарапынан да реніш бар. Нақты біреуінікі дұрыс, екіншісінікі дұрыс емес деп айта алмаймыз, өйткені қарап көріп тұрғанымызда екі тараптан да қателіктер де бар, плюстар да бар, минустар да бар. Білмеймін, бұл таныстық жалғасар ма екен, жоқ әлде тоқтап қалар ма екен. Нақты жарнамадан кейін білетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, әңгімеге сенсек, Ильяс пен Мәриямның жұбының тағдыры қыл үстінде тұр. Ильяс айтады, мен таңдауыма берікпін деп қайтадан кешірім сұрап, жаңағы араларын жібітуге тырысыпты, бірақ осы жолы Мәриямның жібейтін түрі жоқ. Бірақ Камила екеуміз кәдімгідей пікір таласып жатырмыз. Адам таңдауына берік болу керек дейді, бірақ бұл жерде берік сөзімен қатар таңдау деген сөз бар. Мәриям Ильясты таңдады, және Ильяс қатты өзгерді деп айта алмаймын. Ильяс тура сол Ильяс. Және бұл Ильяс таңдауы. Қазір Мәриям таңдауынан бас тартып отыр. Демек. Ильяс бұрын қыздарға сөз салмады ма, бұрын қыздарға қарамады ма? Оны міне Ботадан сұраңдар. Тура көз алдымызда болған дүние. Бота мен Ильяс жұп болған жоқ, тек қана таныстық үстінде жүрген жұп еді. Одан кейін, я, Мариям мен Ильяс бір-бірін ұнатып, жақсы көріп қалды. Бар ғой айырмашылық. Ал бұл жерде кәдімгі араларында шынай махаббаттың барына мен сенем жалпы, білем, қазір де естіп отырмын. Ильяс, Мариямға мен сені жақсы көрем, сүйем деп отыр негізі. Айта кетсем бола ма? Өмірде қаншама адамдар бір-бірімен кездесіп жатыр, жұп болады. Бірақ осы жерге менің ғана өткенім айтылады. Иә, мен тұрмысқа шығып келген жоқпын.
Қанша ақыт тұрыс деймін да, бір қылт етсе бір жыл бойы, бір жыл бұрын өтіп кеткен нәрселерді айтып. Я мен жауап бермейтін шарым ол нәрселерге маған айтылған. Бірақ мен жауап бермеген деген сөз. Мен жүрегіме тимейді, сен өткеніңді бүйттің деп айта берді деген сөз емес. Көп нәрсені кешіруге болады. Бірақ... Сен қаншама да мен жіп болдың деген нәрсе емес. Менің жауабым жалпы сол бейсенбі күні белгілі болған. Мен өз-өзіме уәдені бейсенбі күні берген болатынмын. Мен қаншама адамды алдай алған шығармын мүмкін. Жоқ, мен жақсы көрмеймін бірдеңе деп айта алған шығармын басқа адамдарға, бірақ мен өз өзімді алдай алған адам емеспін. Және де мен өз өзіме берген уәдемді тұра тұршым. Мен өз өзіме берген уәдемді бұзатын адам емеспін. Жаңада айта кеткен, мен бүткіл нәрсені кешірдім. Саған ешқандай өкпем, нем жоқ. Бірақ мен жып болуға, бұл адамды мен болашақ жарым ретінде көре алмаймын. Ол шешімді мен бейсенбі күні қабылдап қойған болатын, және де редакцияға да кіріп бейсенбі күні айтқан болатын. Сенбі күні ол жауабымды айта алмадым, себебі уақыт тапшы болды. Бейсенбі күні Ілиястың өзі де ол жауапты біледі. Және де мен күйеуге шығып келмесем де, мен өткен өмірім, ондай өткен өмір деп айтатын өмір болмаса да, мен өткен өмірімді бетіме басқан адамды мен болашақ жарым ретінде көре алмаймын. Бір зат айтыңызшы, бір жоқ. Қаншама сөз айтылды, қаншама бірімізге дүние табысталды, бірақ табысталмаған бір зат қалған болатын. Мариямен сөйлесе бастап, екеміз жақын қарым қатынас орнатып, екеміз жұп болғаннан бері, Мариямды мен болашақ әйел ретінде, болашақ өзімнің жарым ретінде елестеткен едім. Шахкер мырза, расында да мәжде қаншама қатысушылар күмәнданды. Оның бәрі жарайды енді. Айтылатын дүние айтылады, бірақ та мына дүние қалған болатын берілмеген. Бұл Сақинаны мен осы екінші маусымға қатысушы болып келген кезде бір апа табыстаған маған, болашақ әйеліне ұсыныс жасаған кезде осы дүниені бересің деп. Мариямды осы уақытқа дейін шынымды айтайын, әйелім ретінде қарадым. Әттеген-ай деп айтсам да болады, кезінде неге бермедім деп. Қазір беш құнды. Осы Сақинаны табыстап, бәлкім Мариям осы Сақинаны неге шығар, бірақ та өз айтып отыр, осыдан таныстық тоқтайды деп. Бірақ та кішкене ғана қадам қалыпты негіз осы Сақинаны беруге. Берілмесе, ол уақытқа жетпесек те, берілетін дүниені саған беріп кетейін. Саған тілейтін нағыз бақыт. Расында да мен саған үйленгім келді, мен сені әйел ретінде көрдім. Әрине ауыр, бірақ та мен саған тілейтін тек қана бақыт, мен сені құрметтеймін, мен сені сыйлаймын. Сақинаны алмасаң да сосын лақтыр жересің бе, өзің білесің, бірақ та еркектік қадамын жасалдым. Не? Сол лақтыр жересің бе, өзің білесің ғой. Бірақ та осы Сақинаны нағыз саған табыстағым деген. Мен жалпы осы арақатынастың тоқтайды деген жауапты естігеннен кейін, барлығының біткеннен кейін бұлай жасалған қадамды қабылдай алмаймын. Жарайды. Жоқ, мен саған үйленуге ұсыныс емес пе? Лай айтайыншы. Үйленуге ұсыныс емес. Үйленуге мен мақсатым болды. Үйленгім келді, ұсыныс жасағым келді, бірақ та екеуміздің арамыз осындай мәміледен кейін, тоқтағаннан кейін мен жасай алмаған қадамды қысқасы саған беріп кетейін, осы Сақинаны саған тілерім бақыт. Бер алмаған затымды кезінде қазір беріп кетейін деген ойым болатын. Сол себепті қабыл алғанымыз. Қазір сөйлемей тұра тұрмыз, өтініш. Бауырым, сен өзіңді білмей не істеп жатқан білесің ба сен қазір? Біліп тұрмын, біліп тұрмын. Нені қай кезде барлығын прекрасно білесің де дәл қазір не істеп отырсың сен қазір? Тоқтаңыздар. Содан соң Мариям өте орынды шешім қабылдайды деп ойлаймын. Баяғыдан бері осылай нақты шешім қабылдайтын адам еді, мына серияларды созбай.
қабылдаған шешімінде нақты. Мен айтып алсам бола ма? Өзіңіз сұрап тұрмын ғой. Ильяс, Ильяс, Ильяс деген сан сен, мына ачкиіңмен тағы да сен не қазір клоундық нен көрсетіп отырсың? Мәриямның ғана үстінен күліп отқан жоқсың сен қазір. Қатысушылардың үстінде қарап күліп отырсың сен. Халықты да ақымақ қылып тұрсыңдар. Қолына попкорн беріп, мына қолыңызға ачкиді беріп. Жоқ, емес, е, қоштасу емес, не істеп отырсыңдар вообще? Түсініксіз. Бұл Сақина Мәриямға табысталу керек болатын. Бірақ та арағатымыз тоқтағаннан кейін беріп кетейін деп мен шештім. Осы жерде жоқ, осы жерде емін сыма сыйлық берген кезде айтылды ғой. Сыйлықты алған, алған жалпы адам ұнатып тұрсаң ғана сыйлықты аласың деген сияқты. Бірақ қазір арақатынасымыз осы жерден тоқтады. Мен бұл сыйлықты ала алмаймын, ренжіме. Өзің болашақ жарым деп қабылдаған адамыңа бересің, бірақ мен сенің болашақ жарың емес екенімді осы жерде түсініп тұрық, екеуміз де түсініп тұрмыз. Сол себепті мен ала алмаймын, ренжіме. Хорошо, сен мені сыйлайсың. Мен сені адам ретінде сыйлаймын. Сыйласаң, ал, сосын эфирден кейін лақтырып жібересің бе, өзің бересің. Жарай ма? Екеумізде сыйластық болса, мен саған сыйлап осы қадам жасап отырмын. Мырза, мені бұндай положениеге қалдырмауларыңызды өтінемін. Мен ала алмаймын бұл сыйлықты. Мен неге қалдырып отырмын? Мен бірдеме дедім бе жалпы? Жоқ. Мына жерде Құндыз айтып отыр, оқытылған ол Сақина алма деп жатыр. Жоқ, олай. А, кім айтып отыр? Малика ма? Бекер айтасыздар. Жоқ. Кім айтты оқытылған? Мен оқытылған деп, мен айтатын қаздап. Мен осы не туралы айтайыншы, осы не коммерческий сериалдың ағыры шығып кетті, шынымды айтсамшы, Қотыр мен Соқыр деген екеулерінің әңгімелері осы күнге дейінгіші. Жоқ, осы күнге дейін екеулерің әңгімелері сабы сынған пышақ сияқты тұбыраған сайын қолды ауыртады. Бұл жерде тек сабын ауыстыру керек, немесе пышақтың өзін ауыстыру керек. Мына байқағаным бойыншашы Ильяс бірінші ботамен танысты ғой. Сол кезде ботаға өзінікін өткізгісі келді. Мен айтқанмын, істе бүйтпесе. Бота оған көнген жоқ. Потом Мәриямға келді. Мәриям жарайды деп көнді. Екеуі біреу Қотыр, біреу Соқыр әлі күнге дейін жүр. Мәриям көзі ашып болды уже. Болды ғой, шешім қабылдады ғой оны. Мәриям шешім қабылдап тұр, оған көзіңді аш деудің не керегі бар? Мәриям нақты шешім қабылдап тұр ғой. Ильястың айтып отырғаны, бұл енді біздің... Сен жалпы Ильяспен жаңағы осы әңгімелердің болғанына өкінесің бе? Қандай әңгіме? Жаңағы жұп болғаныңа, таныстықты бастағаныңа, осыншама уақыт бірге өткізгендеріңе өкінесің бе? Жоқ, өткеніске мен өкінбеймін. Өкінбейсің ғой. Демек, Ильяс та айтып отыр, мына Сақинаны сол күндердің естелігі ретінде қалдыр өзіңде. Қаласаң лақтырып таста, бірақ мен сол естелікті қалдырып кеткім келеді саған дейді. Өкінетін болсаң алма, өкінбейтін болсаң енді өзің біл. Шахкер мырза, айтыш. Андай сияқты, Ильяс, сен реально андай істеп тұрсың. Салынбаған үйдің біреуге кілтін табыстап тұрған сияқтысың. Реально, өзің кінәңді полностью мойындап тұрсың ба? Еркекше отыр, болды. Қыз өзінікін айтпаса да өкпесін, назын барлығын. Енді келіп ақыры полюбом тоқтайды екен, уже келіп бір апа берді, бір нәрсе деп беріп тұрған өте орынсыз. Сол үйдің кірпішін, фундаментін барлығын қалап, екеуің бірге кіретін адамсыңдар, негізінде қол ұстасып, бір-біріңе Сақина кигізіп. Қазір тоқтаған біліп тұрып, сен шайып тұрсың реально. Иә, өте орынды айтады. Содан соң сен мысалы дос ретінде де, естелік ретінде де қабыл алатын болсаң, тоқтатқаннан кейін неге қабыл алдың деген сияқты сөздің астында тағы қалып, күнәлі сен боласың, Мәриям, ол жағында ойла. Әр адам енді өз пікірі бар деген. Иә, өте көп пікір бар. Сыйлықты алу, қоштасу белгісі ретінде сыйлықты қабылдау не қабылдамау сенің шешімің, бірақ ол шешімді қазір айтуың керек. Мәриям, Ильяс Сақинасын табыстап отыр, сенің шешімің қандай? Мен сыйлықты қабыл ала алмаймын. Көп рахмет. Мен сені жалпы айта кетейінші, осы жерде мен Ильясты адам ретінде сыйлаймын, сыйластығым қалады, сәлемім түзу болады. Мен өйтіп сыртынан әңгіме айтып, мен сені осы күні міне арамызда тоқтады ма, мен сені сыртыңнан бір әңгіме айтпаймын, бір адамға да, жалпы осы жерде отырғанда да, мен өзімді ішімен осознанно дейді ғой, саналы адам ретінде қабылдаған шешім, бұл шешімге мен ұзақ ойланып келдім, шын айтайын, осы қаншама ұрыстардың кезінде де ойланып, барлығын еске түсіріп, еске алып, жалпы одан кейін не болады, қиналамын ба, қиналмаймын ба, соның барлығын мен ойладым. Ойлай келе осы жерден бір шешімді қабылдаған болатынмын. Және ол шешім өзгермейді. Қабылдай алмайсың. Иә. Шешімді қабылдайсың ба? Иә, әр адам дұрыс қой, енді өзінің таңдауы бар. Енші бітік, мен бұл бағдарламаға өзім мақсатыма жету үшін келдім. Болашақ жарым тауып, үйлену үшін келдім. Сол себепті. Жоқ, ондай сөз айтпаймын. Қаз бөлмей күте тұр. Мына Сақина мен бек қорапшасына жабайын. Уақыт деген күтейік. Бірақ қаншалықты орынды екеуі айрылысқаннан кейін осы жерде қатысушы болып қалғаны? Жоқ. Қаншалықты орынды мысалы? Міне, деген сұрақ қойылады. Иә. Көрермен тарапынан да. Екеуін бұл жерде қатысушы болып қалуы қаншалықты орынды? Деген сұрақ. Өте орынды сұрақ.
Мен осы жерде айта кетейін, мен жалпы бұл әңгіменің кәдімгі жаңағы «Ұлы махаббат» телехикаясының соңғы бөлімі екеніне сенбеймін. Екі-үш күн өтеді, бір апта өтеді, соған қайтадан басталады бір-біріне деген көзқарастар, басқа да басқа. Соңы екеніне сеніп тұрған жоқпын. Бірақ екеуі айтады, соңы дейді. Болды дейді, бітті болды, осыдан кейін болмайды дейді. Менде бір ұсыныс бар еді. Жалпы, қандай ұсыныс? Жалпы айтып отырсыз ғой, сенбеймін деп. Бірақ та менде өзім сила бағалайтын адам, тоқтаған жерді мен тоқтатамын. Егер де болашақта жоқ қосылып жатсақ, екеуміздің біреуіміз кетсін. Менде Шақ Мырза, негізі ер азамат қой қанша деп мен мәрттік жасап, өзіне әлі де сезімім бар деп тұр ғой. Мариямға өзін орнын ұсынып, өзің жобадан шығып кет. Қазір сұрайық оны, үміткер қабылдауға дайынсың ба, Ілияс? Дайын. Менде бақыт үшін күресуге дайынмын. Мариям, сен махаббатын табу керекпін, үйлену керекпін. Мен айта кетейін, осы жерде жалпы, мен жоқ деген шешімді қабылдаған мен ғой. Енді арамызда бірдеңе қайтып басталатын болса, мен жобадан кетуге дайынмын. Мен бір шешімді негізі қабылдаған кезде көп ойланам да. Көп ойланып қабылдаған шешім нәтижелі, всегда нәтижесі болады. Осы жерге Болатпен 5-ші сезонға келгенде көп көрермендер, үміткерлер, жалпы келгісі келетін жігіттер ойлатты. Болатпен қайтып қосылу үшін келген шығар деп. Бірақ мен 4-ші сезонда қабылдаған шешім болғаннан кейін ұзақ ойланып осы жерде айтып кеттім ғой. Сондықтан болмады шешім. Үміткер қабылдауға дайынмын. Енді осы кезде айтып кетейін, мен бір шешім қабылдағаннан кейін уже дальше ештеме болмайды. Егер болып жатса, мен өзім жобадан кетуге дайынмын. Былай жасайық. Жалпы өздері айтып отыр ғой, егер қосылып жатсақ жобадан кетеміз, анау Естіген біз бұл әңгімені, былай жасайық. Біздің жоба шарты бойынша бір ай үміткер келмейтін болса, онда қатысушы орындығымен қоштасады, е? Осы жағдайлардың бәрін ескере отырып, енді көрерменді алдау мүмкін емес қой, осы жағдайдың бәрін ескере отырып, шынымен де, не Мәриямен, не Ілияспен, дегенменен жағдайды біле тұра, екеуінің жаңағы болған әңгімесін біле тұра, келетін үміткер табылса, онда неге жоқ деуіміз керек? Бірақ табыла ма? Көрейік. Жайғасыңыздар орындарыңызға ендеше. Ар жақ отырыңыз. Тіптен бірге отырғылары да келмей қалды. Білмеймін, мен білетін Мариям болса, бір көңілі қайтса, қайтып ол адамға ешқашан